Ақтауда медицина қызметкерлерінің кәсіби мерекесіне орай салтанатты жиын өтті. Шара барысында облыс әкімі Ералы Тоғжанов сала үздіктерін марапаттап, өңірдің әлеуметтік дамуына қосқан үлесі үшін алғысын білдірді. Гиппократ антын өмірлік қағида етіп қабылдаған дәрігерлер сый құрметке ие болды. Әріптесіміз Айман Нұрмағанбет баяндайды. Медбике кардиолог, терапевт, нарколог, дерматолог, эндокринолог, бас дәрігері. Барлығы осында. Өмірін адам саулығына арнаған жандарға төрден орын берілді. Өзісінің хас шеберлерін аймақ башысы да құттықтап, алғысын білдірді. Денесау адам табиғаттың ең қымбат жемісі десем, мақтанамыз ғой. Біріншіден, әрбір мемлекеттің басты байлығы оның азаматтары болса, екіншіден, әрбір адам баласы үшін байлық та бақытта денсаулық. Олай болса, медицина қызметкерлерінің кез келген қоғамда алар орнына қашанда ерекше медицина саласының азаматтарына, ағаларымыз бен апаларымызға басымызды иіп, рахметімізге рахмет сіздерге. Мерейі тасып, марапатталып тұрған Рысбек Қылышбаев. 26 жылдық еңбек өтілі бар хирургқа денсаулық сақтау ісінің үздігі төсбелгісі табысталды. Ақ халатты Абзалжан осы уақытқа дейін мыңнан аса науқасқа ота жасап, өмірін өлімнен арашалап қалған. Медицина қызметкерлерінің осы мерекесімен, төл мерекесімен құттықтаймын. Барлықтарына, жанұясына бақыт, дендері сау болсын деген білеп. Осы Маңғыстау халқы ауырмасын. Қуанышта мерекеде кездесе берейік өстіп. Денсаулық сақтауында, сақтау саласында жұмыс жасайтын бәріне тілейтін тілек. Өздері аман болып, дендері сау болып, тек халықтан алғысын алып жүре берсін. Еміміздің бәрі шипа болып, қаралған адам бәрі жақсы болсын. Бір топ дәрігерлерге алғыс хат медаль табысталып, мерекелік концерт қойылды. Айман Нұрмағанбет, Саламат Қайыпов, Каспий Ақпарат.